Қазір еліміздің бірнеше аймағында тарлан спорттық дене шынықтыру сауықтыру кешендері ашылып, жұмысын бастап кетті. Бұл ұйым мемлекет пен жеке меншік әріптестік арасын байланыстыратын көпір десек болады. Сондықтан аталған мекеменің ұйытқы болуымен өңірлерде түрлі спорт кешендері салына бастады. Соның бірі Жамбыл облысының Шу қаласында пайдалануға берілген болатын. Осы қалада еліміздің әр аймағына жиналған мамандар семинар кеңес өткізіп, спорттық дене шынықтыру сауықтыру бағытында атқарылған жұмыстар жайлы есеп беріп, түрлі пікірлерді талқыға салды.